Таразда дәл қазір 3000-нан астам адамның қатысуымен музыкалық ансамбльдер мен оркестрлер шеруі өтуде. Ауқымды шара балаларды қорғаудың халықаралық күніне арнайы ұйымдастырылған. Сондай-ақ рухани жаңғыру бағдарламасы аясында балалар мерекесіне жоспарланған бірнеше шара қатар жүріп жатыр. Қазір жергілікті тілшіміз тікелей байланысқа шыққалы тұр. Руслан, қайырлы күн. Жамбылдық балақайлардың мерекесі қалай өтіп жатыр? Армысыздар, Жанар, бүгінгі күн жамбылдық жеткіншектер үшін ерекше басталды. Орталық алаңға балалар мен жастардан құралған музыкалық ансамбльдер мен оркестрлер өз өнерлерін көрсетіп жатыр. Қатысушыларға ережеге сәйкес бірнеше билердің түрін көрсетіп, ән айтып, түрлі іс-қимылдарды бірдей жасауы тиіс. Балалардың көңіл-күйі өте керемет. Ол үшін арнайы бағыт белгіленген. Қазір шартқа сәйкес киім үлгісін таңдап, вальс, марштар мен классикалық жанрда шағын шығармаларды орындауы тиіс. Ұйымдастырушылар бұл жасөспірімдерді рухани адамгершілікке, патриоттық тәрбиеге баулып, топтаса жұмыс істеуге қалыптастырады дейді. Мұнда 24 сап түзілген, әрқайсысында 103 баладан. Олардың арасында өңірдің дарынды мектеп пен колледж оқушылары да бар. Балалар бүгінгі шеруге бір айдан астам уақыт бойы дайындалған. Жанар, Руслан, тағы бір сұрақ, бұл шара тек қана облыс орталығында өтіп жатыр ма? Жоқ, мұндай іс-шара өңіріміздің 10 ауданда бірдей жоспарланған, оған 14 мыңнан астам бала жұмылдырылды. Қазір менің жанымда сала мамандары тұр. Бүгінгі күннің, бүгінгі мейрамның қалай өткізілгендігі, қандай іс-шаралар жоспарланғандығын осы кісілерден сұрап білейік. Жанна Досайқызы, біздің өңірімізде балалар күнін өткізу қалай жоспарланған? Қандай, несімен ерекшеленеді биылғы күн? Биылғы жылы балаларға арналған көптеген іс-шара өтіп жатыр. Бүгінгі күннің өзінде 15-ке жуық іс-шара. Ол іс-шараның бәрі биылғы жылғы болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасы аясында және Астананың 20 жылдығына арналып отыр. Бізде балалардың саны биылғы жылы былтырға қарағанда 2 есеге өсіп отыр. Оның үстіне іс-шараның бәрі демеушілер тарапынан, демеушілер де өздері биылғы жылы өздері шығып, өз көмектерін көрсетіп жатыр. Іс-шаралардың ішінде мерекелік концерттен басқа спорттық іс-шаралар, қайырымдылық акциялар, оның үстіне асфальтқа сурет салу байқаулары өтіп жатыр. Одан басқа бүгінгі күні 1 маусымнан бастап мектеп жанындағы лагерлер жұмысын бастады. Ол жерге 6 мыңға жуық оқушы қамтылып отыр. 3 маусымнан бастап 2 қала сыртындағы балалар демалыс орталықтарында 600 баладан жуық балалар қатысып, өз денсаулықтарын түзетіп шығатын болады. Рахмет. Міне, ал дәл қазір қалалық мәдениет үйінің жанында бірнеше мерекелік іс-шаралар қатар өтіп жатыр. Міне, қазір көріп тұрғандарыңыздай, әкем, анам және мен атты облыстық спорттық жарыстың нағыз қызғаншағы. Онда бұл жерде ақтық сынға шыққан 7 жас отбасы арқан тартып, қаппен секіріп, жүгіруден өзара мықтыны анықтауда. Ал жас суретшілер біз бақытты баламыз тақырыбында асфальтке сурет салып, оның мағынасын түсіндіреді. Жеңімпаздар бағалы сыйлықтар мен арнайы дипломдармен марапатталады. Ал балалардың мерекесі концерттік бағдарламамен түйінделеді деп жоспарланған. Ал мен сөз соңында айта кетейін, биылғы жылы облысымызда 100 мыңнан астам бала жазғы демалыспен қамтылады деп жоспарланған. Санаулы күндерден кейін бірінші легі жазғы демалысқа лагерлерге аттанатын болады. Жанар, менде осы. Ақпаратыңызға рахмет. Естеріңізге сала кетейік, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Руслан Бақытбекұлы болатын.